мындай бир жагы бар. Мына менин үстүмдөн тагы да мына YouTube каналында ушундай әңгімелер айтты, біздің дінге келмейді деп. Сонымен маған Астана қаласы дін істері жөніндегі басқармасы мемлекеттік мекемесінен Күшқалиев деген кісіден маған сондай не келді. Астана дін істері басқарма басшысы Күшқалиев. Күшқалиев жағыны, яғни айтқанда Күшқалиев Қайролла Дүйсешұлы дейді. Сонан хабар келді. Сонымен енді мен өзім барып түсіндірейін деп соған бардым сарапшыларға. Сөйтсем маған сол көрсетті сарапшының аты жөні Төлеу ғибадат деп аталады екен де. Төлеу ғибадат деп дінтану магистрі дейді, оккультистік мистикал бағыт деп ата жолын сөйтіп деп тұра. Сосын мен айттым, мынау сендердің маған барғаннан кейін мына не деген әкімшілік деген Астана. Енді Астанаға барсаң Пентагонға кіргендей болдым да әкімшілікке барғанда. Бәрін тіптен тексеріп, мен қайта қайта тексеріп, мен айтамын, мен қалтамда жоқ айналайын бүгін ана тұрған. Сонда мен қайда келе жатырмын деген ой болды да. Бұл бір құпия бір мекеме сондай. Сонан енді ол сенің өзіңді бірден кіргізбей деген ана жақтан телефонмен шақырады екенсің деп. Осындай жағдай мен осы мына Қызылорданың бұрынғы көшіріп айтпас бастаған кезде сол кезде барғанмын. Соны бәрін тексеріп мен айттым, бұл қаяққа келіп қалды. Сөйтіп жетектілеп алып барса бір кабинетке кіргізді. Осы Қызылорда облыстық дін істерінің жаңағы сол басқармасы деп жалаңбас біреу отыр. Сосын ана қасымда кісіген кісі айтты, біз қайда келдік дедім да, мына кісі ма өзі түзейтін дедім да қойдым. Мына жігіт пе дедім, жас жігіт енді. Компьютерден компьютерге қағаз аударып отыр да. Сонда сол жерде айтқан, осы дәл осындай жағдай. Сосын бүгін сол бір қыз келді, сөйтсем ол осы соның қызметшісі екен енді. Осы мына Астана қалалық дін істерінің сол басшыларының енді алдындағы сол маманы. Сонан бас шашты жайып алған, пұтта шалбар жамжас. Енді қытымы менің балдарымнан да кісі болды, жағдай болған. Сосын тұрып мен енді бірге келе жатқасын айтып, айналайын, мына істеп жүрген дұрыс емес дедім да. Мен қайда келе жатырмын, мен дін істеріне келе жатырмын ғой. Мынау дінсіздік деді мынау. Осыдан мен қызымның өзі ауру бала туып аман қалған. Сенің енді ертең күйеуге тұрып бала туатын болсаң, оны аман қалатын, алып қалатын ешкім жоқ. Мыналарың доғару керек деп сөйтіп, біраз сөйтіп әңгіме айтсам, сөйтсем сол жаңағы мына бастығына барып айтқан ба. Кейіннен енді бастығымен екеуміз солан сөзге келдік. Сонымен әлқиса соған кіріп ана кісілерге түсім, мен бұл кім, нені кім қойды маған осындай сарапшы деп. Сонда айтқан Төлеу ғибадат деген. Мен айттым, ондай ат болмайды дедім, мынау әкесі жоқ бұның. Бұның ол қалай, ол дұрыс дейді, осы аты ғой өзің әкел. Сонда бұл қайсы, Төлеу ма ғибадат ма? Бұл қалай дінші сол мына мониторинг жаңа сараптап отыр, егер де оның өзің Құранға қайшы шығатын болса деп. Құранға қандай? Құранда айтқан жетімде, ей Мұхаммед, жетімде өзің әкесімен шақыр деген. Тұр ғой үкім. Ол әкесі жоқ, бұл қалай сонда бұл дін ұстанып жүр деп өзің Құранды оқымаған адам ғой деп. Сонан басталды, сосын сол жерде отырып, сосын бір жігіт отыр екен, сосын сұрам, сен қандай бұл жер не қызмет істейсің? Мен бұл айтады, сарапшысың ба десем, жоқ дейді, біз сарапшы емес, мен дін маманымын дейді. Дін маманы деп. Сосын енді жас жігіт екен, айттым, дін деген мамандық жоқ дедім. Жалпы жер бетінде дін деген мамандық жоқ деген, дін маманы деген. Ол дін әуелі мына христиандарда анау өзінің поптары бар, атеист дейді, қазақта әуелі әмбей, ол елші. Е, сен елшісің, е, әуелісің, бас қалай ма сен, қалай маман боласың, құдай береді ғой деп. Сен қалай маман боласың, адам ешкім дінге мамандық бермейді деп. Сөйтіп оған біраз әңгіме айттым, ол шамалы тыңдады. Сендер өздерің Құранды оқысаң, сосын сөйтіп отқан кезде ақырында бастығын күттен бастығы келді. Оған дейін жаңа бір әйелге айттым, әйелдің өтін оған да айттым, сендер мына Құрандан көп мысалдар келтірдім, сендердің мына істеп жүргендерің дұрыс емес, сендер Құрансыз пәтуа берсеңдер, Құранмен Құрансыз не істеп отырсыңдар десем, соны енді бастығы келді, біз дейді сарапшы емеспіз дейді, біз заңгерміз дейді. Қара, дінді сонда заңмен басқарып отырық да, біз заңгерміз деді. Жарайды дедім заңгер, ондай болатын болса Құранда тұр ғой, 5-сүре 44-45 аятты сен оқысай, Құдайдың заңымен үкім қолың деп.
Sen zan görmesen Kudaydın zan mı dinde? Kudaydın zan mı gana hükmün kılat dep. Сөйтіп ем, ен сол мен екеуміз біраз сөзге келдім. Олға мен дұрыс еместіктерін айттым. Бұл дінді бұндай сендер аздырып отқан қазақтың дәстүрі, ол деген әлемдегі ең жоғары сендердің оқығандарың көп болса, мынау шариғат бітін қап қойғансыңдар. Деп сол енді біздің осы қазақтағы жағдайлар түсіндірді ме қазір біздің айтып отқан? Қарасам нөл қайсына өзім. Мен айттым тауғанда бар. Айғайлардың онандастық жаңғырып тасқадан осынсын. Жаңғырып сендердің жүректерің тасып қалған дедім де шығандай. Мен Құранды айтып отырам, мен халыққа болатын жағдайды айтып отырам, мен жақсылықты оған, біз алтын ғасырға келетқан селт етпейді. Жоқ дейді, қан сонда мен бір қылмыскермін. Тіптен оны ақыл мен кісілікпен өлшетін деген, мен қарап отырсам өз сөзімді өзім, аналарға жетпей отыр да, нөл. Ешқандай бір беттерінде бір жабыр еткен бір қызығушылық бол, жоқ. Сонымен енді ана басығы тұрып, айтады сіз енді, дұрыс демейдіңіз дейді да, ана қызға сіз неге өйді ұрсасы дейді да. Мен айналайын айттым, ол деген қазірден қасірет қойды халқымыз. Енді қалай айту керек онан басқа деп. Сендер өздерің дін істеп мекемесіңдерсің ішінде, ана отырған шашын жайып, көтін ашып жүрген ол досыға лайық па деймін. Сендер әуелі өздеріңе бастасаңдарсың ба, мәдениет болу керек қой дедім да, мен қайда келіп отырмын деп. Жоқ дейді ана Абай атамыз айтқан махаббат деп, махаббатпен болу керек дейді да. Жаймен айту керек, сосын мен айттым, сол сен Абай атамыз сені өзің әуелі түсініп ал. Абай атамыз қалай деген, адамзатты жаратқан махаббатпен сен де сүй, ол алланы жаннан тәт деген, жаның деген нәпсі дедім. Сен қазір нәпсіңді жоғары қойып отырсың махаббаттан деп. Мына тұрған мен нәпсі туралы айтып отырмын ғой. Сен нәпсіңнен, жан деген нәпсі, сен сонан, сен нәпсі болмау керек адам алланы сүю үшін деген. Ұғым сол дедім. Сен сүйсің, нәпсі сүй сен, нәпсі мен емес бұл деп. Әуелі сен нәпсіңді өлтір. Сонымен бір кезде, бұның енді айтып отқан бір кезде айтады да, енді сол бәрі айтқанда, бізде сіз сарапшы емеспіз, бізге керек бұған соған статья қойып береміз дейді. Қара. Соған статья заң. Маған сөйтті 453-ші жаңағы статьяны қойды, бұл сондағы қойғаны бұл жерде сараптамасында мынандай жердің мистикалық ұйымның негізін қалаушы Қыдырәлі Тарбаев ағыл тиісел ақпаратты жүктеуі соған тиісті ақпараттар дейді. Қарап отырып, ағылға тиісті ақпараттар жүктеген дейді. Оны дәріптеудің белгілері бар дейді. Яғни дейді, сонда дейді, оны Амантай мен Сұлтан деген айтқан имамдар сөйлейді, халық түсінбейді, олар екіжүзділер, ата жолы Құдайдың жолы, ақиқат жалғыз ғана ата жолында. Ата жолдың қағидасы, Құдайдың қағидасы, ата жолы көтеріле береді деген пікірлер орын алған дейді. Сонымен бірге, менің жаңағы айтқан кісілікті тылсыммен меңгеру, тылсымнан хабар, шындыққа жаңа тақырыппен орналасқан видео материалдарының соңында дейді. Яғни менің айтқан ата жолы оккульттік мистикалық ұйымның негізін қалаушы Қыдырәлі Тарбаевтың ағылын фотосуреттермен аталған ұйымның ән тұмары берілген дейді. Яғни мен айтқанда ән тұмары. Сонда бұл біз сол ағылдың суреті бұл қауіпті болып отыр. Мистикалық, яғни сол мемлекеттің билік саясатына ағылдың суреті қауіпті болып отыр. Мен айттым, ондай болса Гитлер сияқтының бәрін жою керек қой дедім де мен күл. Анаңыз жою керек қой дедім. Оны сурет түсінбей, суреттен қауіп болатын болса, сонда қазір тұрған көтін ашып, жалаң ашып жатқан суреттерден сонда ағылдың суреті қауіпті болып тұр да енді. Тіптен сол ана қыздың өзі сол жерде жүргеннің өзі ол оған он есе қауіпті. Жұрттың нәпсінің шашын жайып жүрген. Соған дейді, онда дейді, қазақ елі азарында Алланың ата жолы, ардың жолы таңдағын. Бізге жеткен аян болып, тылсымнан аманат ол арыстан баб бабаның. Адал жандар теуренсін, толғансын, өз антыңа адал болып олдасын. Біз таңдаған ата жолды, ақ жолды, ғайберен қарашылықтен Қыдыр баба қолдасын. Ата жолдан аттап кеткен оңбайды. Әруақтар тазалықты қолдайды, аластайық әзәзілді нәзірден, яғни арамдықты. Аз ғұмырда адасуға болмайды. Осы жүктелген дейді, бұл енді қазақтың осында ел билеудің саясатына жалпы қазіргі мына тұрған дін масқапқа қауіпті екен.
Және бұлай деп жақ, Қыдырәлі Тарбаевтың дейтінің ақиқат бастауы бірінші, екінші, үшінші кітабына сілтеме жасалған дейді. Не деген масқара сонда сол? Ағылдан онда ақиқат бастауы деген кітап жазған жоқ қой оның кітабы. Тарбаевтың қыз кітабы деп отыр да. Ойналайын, кітап оны оқымағанды ғой, онда тұрған шәкәрімнің еңбегі, ақырын, бүкіл тұрған сандық қылым, Европаның келі, сол келіп, қазақтың келіп, дәстүрін еңі, соған сілтеме жазылған дейді, қара отқан, бер отқан. Сосын дейді, еліміздің халқын денсаулығын зиян келтіру арқылы мемлекеттің қауіпсіздігін нұқсан келтіреді деп. Көрдіңдер ме, сонда сіздердің осындай, өздерің тазарып жазылып, жұртты да осындай тазалыққа шақырғандарың, сонда елдің қауіпсіздігін нұқсан келтіреді екен. Сондықтан дейді, сот шешімен тыйым салынған дейді. Ата жол ұйымын ашық түрген насихат Қазақстанның заңнамалық актілерін бұзумен қатар қоғамда діни лауыздықтардың туындауына себеп болады. Яғни осыдан сендердің осындай айтқандарың халықты мәдениетке шақырған ата дәстүрінен кейін осы салтымызға демек бұндан қоғамда діни алауыздық пайда болады екен. Мінеке айтып отыр сараптаманы. Сонын сөйтіп дейді, оккульттік мистикалық ұйымның Алматы қаласының мамандырған аудан аралық экономикалық сотының 2009-5 ақпанның шешіміне сәйкес Қазақстан халқының денсаулығына зиян келтіру арқылы мемлекеттің қауіпсіздігін нұқсан келтіретін ата жол жеке серіктестік ата жол қозғалысын қызметін тыйым салған. Енді қарасаң, бұл жеке серіктестік сол кездегі ата жол деген 16 бөлікке бөлінген еді. 16 естеріңде болсын. Ата жол 16 бөлікке бөлінеді. 17-ші біз болдық. Мына менім осы кітаппенен бастаған соларға қарама қаршы мына көп нәрселерден сынаған үшін бізді кәдімгі сол қазір партия шығады сол кездегі қарама қарсы деген сияқты шешім қарып біз оған қарама қарсы. Бұл біздегі аталы жол. Кітапта ақиқат бастауы оны ешкім қолай оқыған жоқ, ол бізде. Міне қарап, енді осындай сөйтіп 15-ші қаңтар ғимидат төлі 15-ші нөлбі қаңтар 2023 деп жазып қой, 2024 қой негізі. Сол управление по делам религии Астаны деп бетіне не жазып қойыпты. Осындай сондағы енді скриншотын берген, мына кім Амантайдың айтқанын, Сұлтанның айтқанын, сосын мына Даратұлға деген анау жазылды ғой ағылдың. Осыны бұл елдің қауіпсіздігіне қауіпті деп, сонымен хаттамамен анықталды дейді Тоқбергеннің Астана қаласы хаттама, Байтақбірін кескілін жаралған осындай. Дін тапсырам жолданды дейді, соған және сонымен маған заңның діни қызмет және діни бірліктер заңның бірінші бабының төртінші тармағы діни мазмұнда ақпарат мәні кез келген материалдық жеткіштегі діни сипатта баспалық электронды және өзге ақпарат деп сөйтіп мониторинг жасап маған заңның 9-ші 3-ші 1-ші тармағыңыз екі пайдаланға алғанын қоспағанда әрбір аудада діни әдебиет деп неше түрлі әйтеуір келтірген. Сонымен біраз кодекстерін жазған, сөйтіп барып маған құқық бұзу туралы кодексінің 8-ші болған кезде жоғарғы көрсетілген аталған хаттан қосымша әдіре Астана мамандығын аудандық әкімшілік сотына жолдануға тиіс деп. Әкімшілік сотқа жіберді. Яғни өздері баптарын қойды. Сөйтіп сонымен сөйтсе мен енді кеп қарадым ғой, бұл қалай сонда? Бұған мониторинг жасайды, ол дайты менен жаңа сол кімнің айтуы бойынша Көшқалиевтің бұған мониторинг министерстведен жасалады деді. Сосын енді сол мен сайттан қарадым, сөйтсем діни министерство бар екен. Яғни по делам религии министр информации общественного развития Қазақстана дейді. Сондай бар екен, оның дәсі бастығы председателі Нүкежан Ержан Болатұлы екен. 81-ші жылы туған 25-05 дейді. Және де тағыда Бакиров Бауыржан Жәлел деген ол дін істері төрағасының орынбасары екен. Енді бұларды қоя тұрайық, ана Астана дін істері басқармасы
мемлекет мекемесінің бастығы кім сол маған ана Қошқалиев Қайрола Дүйсешұлы дейді. Сол Қошқалиев Қайрола Дүйсешұлы маған не деді? Маған айтты, сіз енді дейді осындан енді біраз мен сөздерді айттым, дәл дедім, бірақ кіргіз алман, сосын намаз неше жастан бастау? Дейді та, дінге қашан неше жастан бастау? Деп енді намаз деп сұрап тұр да. Мен 42 жастан дедім. Сосын ол маған айтты, мен онда дейді 41 жастан келген. Сіз дейді, анау мүмкін сіз дейді арақ ішіп алып бүйтіп жұрттың есіктерін қағып тұрған кезде мен сонда 41 жастан бір жыл бұрын намаз оқығанмын дейді та. Сонда мен жасым 67-те, оның жасы 55-тен 11 жас. Ау 50 алды ма сонда? Ол 11 жас менен кіші екен. Бірақ мен оған айта алмадым, сен сон Құдайдан уәде алдың ба? Сол 67-ге келіп менің жасыма жететініңе деп. Міне қарас, сол не болып тұр? Шерк қатып тұр. Яғни айтқанда. Ол сонда менен 11 жас кісі, сонда бір жыл бұрын жаңа 41-де намаз оқығанына мақтан қылып тұр. Сосын зерттеп көрсем, ол физкультура нені бітірген екен, институт бітірген екен. Электрик болған, тағы сондай бір мамандықтар меңгергенде сөйтіп барып, осы мына деген басшылыққа келген екен, оны енді деген тұр. Оған менен жарылмай қояйын. Сосын мен олай болса, сырқат белгі деген бар, осы сырқат белгіні қазір халық түсіну керек. Осы сырқат белгі арқылы қазақ халқында өзіне қол салу деген тоқтайды. Біз соған келеміз, себебі біз қазір оған әлі жете алмай кеткен, оған жете алмай кеткен біздің мына сырқат белгіге соған ықыласты, соған жаңағы жалғануға көбісі қаламайды. Ізденбейді. Ал өздері дайын маған сырқат белгісін қойып берді. Сосын сол сырқат белгін қойып берсе қайта сол жалғанатын адам ғой солар арқылы. Қалып оған төменде отырып сын айтты, ананы дұрыс қоймады, мен ғана өйтті, оны бүйтті деген сияқты сондай сөйтіп тас лақтырып жүргендер көп арамызда. Ол осыдан бастап ол өзін өзін сөйтіп құлатып жатыр да, жардан тастап жатыр. Ол сені өзің үйретіп, саған сондай жол көрсеткен адамға енді сен өз өзіңе келіп алып, соның енді қателігін тауып тұрғаны ол деген ешқандай адамгершіліктігі, жалпы Құдайдың ісіне жатпайды ол. Тойсаң тоба қыл дейді, мына ашарлықтағы ашықта жеген аталаң дәмі кетпес дейді ғой. Сол саған кім сондай қиындықты жол көрсетті, сен сол қандай жағдай болса соны ең болмаса жамандамауың керек та, адамгершілік. Сен оны даттамауың керек, өйткені ол саған жол көрсетті, саған риза бол. Алла оны саған сол кезде себеп болды да. Мүмкін онан кейін ол адасқан шығар, оның басқа болған шығар, бірақ сен сол кезде құрметтеуің керек. Себебі қазақта мынандай бар ғой, үйге кірген кезде нанауыз дейді, нанауыз дейді дейді, қазақта ғана бар ғой. Сен нанауыз дегеннен кейін, сен ол үйдің дәм татқаннан кейін наны мұрсын деген бар да. Соны дәм татқаннан кейін сен ол үйдің жаңағы жамандығын сен біреуге жаймауың керек. Сен дастарханнан дәм таттың ба болды? Сол сияқты ғой. Бұл да рухани, сен азық алдың сол арқылы. Сен сөйтіп отырып, сен оны енді келіп кәдімгі мақтанып, өзіңнің артықтығыңды айтып, осындай бір елге жаю деген ол дұрыс емес нәрсе. Сонымен жаңа Қошқалиев Қайрола Дүйсешұлына осы мына сырқат белгісі арқылы біз қазіргі қандай жағдайды болсын, осындай болып жатқан қиындықтардан да болып жатқан осындай жағдайлар осы сырқат белгі арқылы соны орындау арқылы ғана шығамыз. Ол қазіргі ата жолына ғана берген, осы біздерге берген ол үлкен дәреже. Егер де бұны бір ғана қазір енді жан жақтан келіп жатыр ғой, бірақ таза орыстан осы кеше ғана келді қатынға. Бүкіл аттарың бәрі орыс, болмаса жартылай орыс, жартылай қазақ, жартылай маңғыл, жартылай қазақ, немесе жартылай бір балғар, ондайлар келіп жатыр еуропалықтардың қатынғыранға. Ал таза орыстан Иван, Петр, Сергей болып келген осынды келді. Демек орыстар сондай қатынғыран бастады ма, Алла тағала көрсетеді. Сонымен бірінші орыстар осы мына сырқат белгіге тұрып осындай қылатын орыстар болады. Иә, әрине болады. Әлемге шығаруға болады, тіптен Байденге де шығаруға болады, қателіктерін көрсетіп. Қазір ел біліктері кез келгеніне шығаруға болады. Бірақ оған қазіргі мен шам алған адамдарменен әдейі мен нұрып отырмын да. Себебі ол қалған отырғандардың аққуым мен кәрәматым дегендерде
тіптен маңдай көз алуға да ерінеді қанам. Ерінеді, себебі ана жағдайлар жақсарды, бұлай дұрыс, не керегі бар дейді да соншама. Ол адам іште ізденсе бәрінде болады ғой. Ізденбегеннен кейін сондай. Сосын отырып алып, пыш-пыш бірін-бірін көрсек, жаңағы немен, сонымен өмірін төмендетіп отыр. Ізденіс аз бұл жерде. Мен жаңа кемпірлер деп сол кемпірлер деген кемпірлердің өзінің ішінде де әлі жетіспейтін көп та. Бая кеңестік кемпірде болмағанда. Кемпір деген өзіне өздерінің көбілері нәрсені жетіспейді ол арасында. Бірақ қазір бір жұртқа қарағанда жақсымыз, тек соған мәзбіз да. Ал шынымен қазақтың лайықты осы дәстүріне сай кемпір шалдар ол жетіспейді. Сонымен Қошқалиев Қайрола Дүйсешұлы 68-ші жылы туған екен, менің 11 жас, 12 жас кіші 30-шы маусымда туған екен. Бас ауыра деген қысып. Бойда қасиет бар, әрине, әрбір қазақтың ол қасиетін. Бірақ оны ойындамайды екен. Асқазан ластанған. Яғни арамас жеп жүр. Бел омыртқа мазалайды. Оны аруақтың қысқалын бел омыртқа. Іште жел бар. Аяқтан сыз өткен. Менмендік мінезі бар. Оны маған көрсет менмендік мінезі барын. Адамды дүниесіне қарай алалайды. Яғни кімде дүние болса соған қарай алалайды. Тәубеге келу керек. Бұны біз емес аруақтар айтып отыр да. Сол енді қазір осы Астана дін істерін жөнінде басқармасының бастығы тәубеге құрбандық шалсын, көбірек садақа беру керек. Бақсы молда екі атасы қолдап тұр. Яғни сол бұл осындай өзі физкультурнима спорт мектебін бітіріп мына жерге келген өзі сол бақсы молда аталарының қасиетімен келіп тұр. Сабырлық жоқ. Мінез қатал. Қатал мінез. Кешірімді болу керек. Бір нені болса, сондай кешірмейтін сондай несі бар екен да. Иә, иә. Бауырға бауыр май басқан дейді. Өтшел толып тұр. Бұның бәрі қатер. Бел омыртқа ауырады, жүрек соғысы дұрыс емес, яғни жерге жалғанбаған. Жерден ажырап тұр. Аяқтан сыз өткен, тамыр суықтаған, жауырында қаралып тұр, қанда өзгеріс болып жатыр. Ұйқы безі, ұйқысының ішемес, ұйқы безі дұрыс жұмыс атқармай тұр. Құран оқсын, халиф алтай дейді, оқсын дейді. Садақа берсін дейді бірақ, оқу үшін де. Көріңіз бе, қазір бізден не істеп адық? Құранды оқиымыз да, садақасыз оқиды көбісі. Садақа беріп бар оқу керек. Енді мен осындайда үнемі екі рет не отырамын. Екі адам, үш адамға сөйтіпсің. Енді екіншіде, қарап отырсаңдар, бірін-бір, бұлар бірін-бірін қойған білмейді егіне. Жүректе ауырлық бар дейді екіншіне. Асқазанда түйін-түйін жаңа-жаңа тұр ғой, асқазанда лас деген асқазан түйін тұр дейді. Екі құлақ естімейді. Яғни құлақты олардың дейді, құлағы бар естімейді деген. Мына үнді естімейді, екі құлақ естімейді дейді. Сараңдығы бар екен. Құлақ шегеден дейді, әруақтың белгісі бар дейді. Белде сызат бар дейді. Жаңа белде ауырлық бар деп тұр. Мына жерде белде сызат бар. Бір-бірін айтылып тұр. Момыртқа бойында ауырлық, әнекен бірін-бірін қайтылап тұр. Ішкен жегені бойына сіңбейді. Я, мына іші желденеді деп отыр ғой. Енді ол сол жел бойға асты сіңіртпейді. Көрдің бе, желденеді. Өйткені ол мына ішектің сыртында майлар арамданған. Түлкі тымақ дейді ол енді мына бастыққа бөлмені қосын сынадым ғой. Яғни түлкі тымақ деген ол енді сол түлкінің кейіпінде бар. Сондай құлығы бар деген сөз ғой. Арамаспен байланған дейді. Жалаңбастықтан төбесінен енгені бар дейді. Төбеден, яғни төбеден енген, жыныңген төбеден. Енді ол деген ол жақсы нәрсе емес ол. Балты тізе артында байлау бар дейді, қаралық бар дейді. Ашуы келгенмен өзін баса біледі. Оны байқадым. Маған жаңа сол ашуланып сөйлеп айтты. Сөзде мен айтқан жаңа сіз дейді осындай мен 41 жасымнан бастағам, сен дейді есті қағып тұрған шығарсың жүрек деп. Сол кезде мына балдар деп, мынаша сендердің жастарыңда мен анау елге жерге қызмет істегендім. Мен мынандай отыру дегенді білмейтін едім дейді. Сендер компьютерді бағып отырсыңдар деп. Соны осындай бір аузымыз арамызда сөз болды. Жүрегі сыр беріп жүр. Жаңағыдай жүрегінде жүрегінде ақау бар деген сөз. Сыр алғысы бар. 12 жасында болған дейді. Қазыналы арысын ит талауда дейді. Көрдің бе? Арысын ит талауда дейді. Ол белгілі жағдай. Желкеде қасықтығы бар дейді.
Asqazan jumsyna kınara 44 sanmen sınağı var deydi. 44 sanmen sınağı var, ol endi bizdin deydi otur men sol kitapta alıp bardım oqsın dep, ol meni kitapta tipten biz kitap bunday kitapta oqmaymız deydi. Men ona örlew baqara ekewin alıp bardım. Örlew men bekti bağındır kitapta. Mana osı senderin osınday monitoringdan bul degen tüs köründim, biraq içinde bir jas bala alqısı kelmedi, biraq qalgandar ana bastı qalmagandan keyin сосын ол мен менеке 44 санда сұрым. Бойда діріл бар, әлсіздік. Буын босау қауіп тұр дейді. Жеңілтек сөзін атпайды. Бүректе суығы бар, принципшіл деп қойыпты. Енді мына осы қол қойғандардың осындай сөздерді алып тастау керек. Мына сырқат белгі қойған ешқашан да орыстың сөздерін қосуға болмайды. Мен білмеймін кім алғанын білмеймін мен оны. Тігішек жолдары суықтаған, қолы майлы, тамақ асты безденген, қыспақ тұр, кінәмшіл сөз тергіш дейді. Kırağılı var deyip, sonun deyip, ardın tazalap yürüdü deyip. Şimdi onun için sol, tülkü tımak deyip, sol koyayım. Şıkkandı ardından ne kılma için tazalap yürüdü deyip. Mine sonunda, bunun neden ne vardı? Sonunda Astana Kalası'nın, Dinistlerinin baskarmasının jağdayı, buna, siz şimdi bunda bilimde boğan yok, siz onda kizmet istegen yok, bırak sizden elde kayda tömen ruhani derecesi. Malau, yani, Бұл ауру менен, мысалы, сен ешқашанда сен оның тура жол түгі, сен қарапайым ғана, сен намазың, тілең, дұға тілегің өзі жету-жетпеу белгісіз. Екіталай. Бұндай өмір мысалы жұртқа сен мынандай сен ішкі дүниең осындай болады деп, сөйтіп жүріп сен жұртқа мен тілегім қабыл болады деген, яғни өзің қауымыңсың, Алла түзетеңбес деген сол. Міне, бұл яғни жеті атасынан үзіліп тұрған. Яғни бәрі жалаң бас жүр. Енді бұдан не ұғынуға болады? Сонда осындай ішкі рухани бізден әлде менен мысалы 10 есе төмен. 10 есе денсаушылығы. Себебі оның дәлелі мен қазір ол әл компьютерден шығарған тұр. Мына дейдің қойған сырқат белгілері осы. Сырқат белгісі бүкіл Астана қалалық психдиспансердің маған бүкіл десі тұр. Яғни менің бүйрегім, жүрегім, барлық жерім тексерді. Бүкіл қаныма дейін бәрін тексерді. Ешқандай ақау табылмады. Енді осындай, осылар менен, мысалы мен салыстыратын болсам, менің 10 есе денсаулықтар төмен. Бірінші байлық денсаулық дейді. Сен өз денсаулығың түзе алмай жүріп, мен дін жаңағы маманы болдым, дін магистрі болдым дегенің өзі масқара. Енді мына жерде төлеу ғибадат дегенді мен табылмадым. Себебі бұл ашын жасырын атпен тұр да, қорқыныш. Яғни бұл кінібімен бір байланысты бір несі бар да. Енді бұл жерде енді кім бар екен? Нүкежанов Ержан Болатхан ұлы дейді. Бұл қазақ Әл-Фараби Казгудың бұрынғы Казкаргумы жаңағы преподаватель истории, магистр истории, яғни тарихтың магистрі екен. Тарихты жетік меңгерген магистр еді. Сол енді кезінде бұл кісі телевидениеде болыпты, редактор болыпты. Сосын информация агент хабарда болыпты. Сосын консультант дейді отанның, полицейлердің. Сосын бұл ассамблея народа Казахстан дейді, начальник отдел поборы дейді. Общественное объединение дейді. Эксперт-консультант болып пресс-служба президенттің. Сөйтіп заместитель руководителя аппарата мәжіліс парламент. Сондай қызметтер атын. Председатель комитета МИК Республика Казахстан дейді. Сосын барып мына паделам религии дейді. Министерство информации общественного развития Республики Казахстан. Яғни бұл енді бұдан артық, яғни әуле жоқ. Енді дін деп бірген діннің басын әуле қой. Қазақ елі бойыншағы ең жоғарғы осы мемлекеттің бекіткен әулесі. Дінді негізі әуле мен басқару керек. Енді бұл кісіде не бар тұрым? Нүкежан Ержан Болатұлында құйымшақ, сегіз көз, омыртқа бойымен басқа дейін байланып тұр. Оны не тұр? Жылан тұр арқасында. Қара өріс. Сонда біз қалақанымыз жайып тілеген кезде, біздің арқамызбенен құйымшақ өріс баспен келіп алақанымызға келеді. Ана тілек тілегенде,
Yani duanın rol cevap degen söz. Yani, tamak bezlerinde ağıtkuşluk var deydi. Yani o jan tamak bezlerinde ağıtkuşluk olup, jan tamak bezmen baylanıstı. Janda əlsizdik. Ек көзде қыспак бар деп бас ауырады. Желең жүрмен бойына енген қаралық ішкі ағзаны зең деген. Ішкі қаралық ішкі зең деген деген ол әнді іштегі қара қуаттар. Құлықта суықтығы бар, асқазанда түйін төбеден ұстап тұр дейді. Әрекеті өзгеріп отырады дейді. Яғни аяқ астының әрекеттері өзгеріп отырады, тез өзгеріп отырады шешімдерін. Екі табанынан өткен суық бар дейді. Аяқ буындары тамырларында байлау бар дейді. Нағаш жұрт аруа қыспағы бар, өз жұртында сынағы тұр. Яғни аруақтардан ажырап қалған, өз жұртында сынағы тұр. Ірі қара мал құрбандық шалсын деген ол ескерту. Ұйқы безі қабынған, ұйқысы дұрыс емес. Демек бұнда үлкен қан құрамында қойлық бар. Яғни қара қоқтелер қойланып кеткен, қан құрам қойланып кеткен. Асқазан қарайып тұр дейді, бас ауырады дейді. Жаны тәтті дейді. Яғни жан тәтті деген ол ма сезіммен байланысты. Кім сезімменен өмір сүреді, оның жаны тәтті болады да. Сәл нәрседен қорқады. Қорқыныш тұр дейді, оттан қорқады екен. Тілден ұсталар тауқыметі бар. Яғни тілден, сөзден ұсталар тауқыметі бар дейді. Ол қандай? Ол тіл аузы байланып қалуы мүмкін. Ол басқа бір жағдай болуы мүмкін. Я бір тауқымет тұр. Енді екінші адамды қойған жаңа. Басының сол жағы түйіліп ауырады, екі шегеден қайнатардан қыспағы бар дейді, бас ауырады екен. Асқазан ұланған өт бауыр мазалайды. Астан келген қаралық барын өңеш қарайған. Яғни өңеш қарайған деген сөз иманның екінші нөл. Енді ол қаның қайланда, яғни сенде иман жоқ. Өйткені қанның тазалығынсыз сен жүрекке иман бекімейді. Енді өңешің тазармай, сенің ұнда иманның екіншісі ол сен келтіру, иман келтіру жоқ мінекей. Енді өңеш қарайған дейді, бойда үрей қырсықтық мінезі бар екен. Мен өзім ғана білем дейтін. Жүрек шаншиды, әруақ жазасына қалмау үшін құрбандық шалу керек. Ірі қара түсіп тұр. Ол міне әруақтың жазасында тұр ол. Екі табынан суық өткен, тәубеге келсін, күндік төмен қаралық бар дейді. Осылмен жүру керек. Яғни бұл бәрімізде де әйтеуір не ол мынау төсек қатынасқа түсе оны ғұсыл алмайды. Дер айта алатын шығар, ғұсылмен жүру керек деп отыр да. Үнемі ғұсылмен. Көбірек садақа құрбандық шалсын. Кәсіппен ер пенденің келе сынағы бар, өзінің кәсібінен де сынағы бар дейді енді. Бүйрек тамыр суықта ісінеді. Әр іске кіріскенде сауырлықпен кірісу керек. Құранды халифалдай оқысын дейді мінекей. Сонда бұл Нүкежан, Ержан, Болатханұлының жағдай осындай. Яғни осы бүкіл қазақтың енді. Thank you.